Қайырлы күн, әдемі аналар, сүйкімді балалар. Бүгін балаларымның ең сүйікті ойыны сиқырлы қорапты жасаймыз. Қорабымыздың тақырыбы қандай, Ибрахим? Антарктида. Антарктида. Жарайсың. Антарктида жасайтын боламыз. Ол үшін үйде бар, осындай үлкен ыдысты аламыз. Антарктидада күн қандай балам? Суы болады. Суық болады, я? Ең бірінші қар жасаймыз. Қар жасаудың жолы өте көп. Ең оңай әрі тиімді жолмен таныстырайын. Ол үшін бізге ас үйінде қолданатын крахмал және қырнуға арналған көбік қажет. Екеуін жақсылап араластырамыз. Иә, кел көмектесші бала. Жасанды қардан түрлі формада ойыншықтар жасауға болады. Көргендеріңіздей ол өте жабысқақ. Қарымыз дайын болды. Енді балам, Антарктидада не бар басқа? Антарктида су бар. Су болады. Мінекей біздің суымыз. Қане суды көрсетші? Біз су ретінде орбис шарларын, яғни гидрогелдерді пайдаландық. Көк түсті гидрогелді пайдаландық. Қане балам суды сала ғой қарныңғасына. Гидрогел баланың ұсақ-саусақ моторикасына өте пайдалы. Бұл баланы тыныштандырады. Психологияда жиі қолдануға кеңес береді психологтар. Антарктидада тағы не бар, бала? Антарктида су бар. Мұздықтар бар, я? Кішкентай-кішкентай мұздықтар бар. Балам, мұздық ретінде біз мақталарды пайдаланамыз. Бұның үстіне қазір біздің ит балығымыз өмір сүретін болады. Антарктидада тағы не болады, балам? Су болады, нәзіге су болады. Бұл мұз, я? Мұз. Мұз қандай? Мұз. Суық, я? Суық. Қане, мұздарымызды қояйық. Қояйық. Біз мұзды түнде арнайы бүгінгі ойынымызға арнап қатырып қойған болатынбыз. Аналар, жалпы сенсорлық қорап, бұл баланың дамуына пайдасы өте зор. Себебі баланың сөздік қоры артады, саусағының ұсақ моторикасы дамиды, сондаяқ қиялы қарыштайды. Енді қорабымыздың ең басты кейіпкерлері ол Антарктиданы мекенететін жан-жануарлар. Қане, тұрғындары кім Антарктиданың, балам? Итбалық. Акула болады. Акула болады. Қане, акуланы қай жерге қоямыз, балам? Акула қарда өмір сүре ма, суда өмір сүре ма? Суда. Иә, суда, судың ішіне қой, міне біздің суымыз. Ақ аю. Ақ аю. Иә, Антарктиданың ең сүйікті мекендеушісі ол әрине ақ аю. Ибрахим, біз пингвинді ұмытып кетіппіз. Иә. Yeah. Пингвинді қай жерге қоямыз? Су бар. Судың ішіне қоямыз ба? Жарайды. Аю екеуі дос болсын. Аю екеуінің қасына пингвинді қояйық, иә? Бұл Антарктидаға Қазақстаннан келген қонағымыз. Ал енді біздің қонағымыз Антарктидаға келем деп қатты тоңып қалғандықтан біз оған не істейміз, бала? От жағамыз. От жағамыз. Иә, от жағамыз. Бала, баламен ойын барысында отпен абай болған жөн аналар. Дегенмен, баланы ыстық, суық деген ұғымдармен таныстыру үшін міндетті түрде көрсету керек. Бұл мұз, балам. Бұл мұз. Бұл суық. Суық. Көрдің ба? Ал от? Суық. Бұл қандай? Бұл ыстық. Ыстық.
Біздің қазақ елінен келген Антарктидаға келген қонағымыз әдия тоңып қалмау үшін біз оған от жақтық, я балам? Аяулы аналар Антарктиданың аспанында қалықтап жүрген құстарды баламызбен бірге бейнелейміз. Құрметті аналар, кез келген тақырыптағы сенсорлы қорапты дәл осылай үйде жасап алсаңыздар болады. Ал біз үйдеміз, үйренеміз. Сау болыңыздар! Сау болыңыздар!